Бидай сапасы туралы осы саланың білгір маманы халықаралық инспекциялық компания өкілі Нұршатай Әлжановпен тікелей байланысқа шығып сұрап білейік. Нұршатай Сықатайұлы, қайырлы таң. Алғашқы сұрағым, бүгінде мамандар жыл санап астық сапасы төмендеп келеді деп дабыл қағуда, биыл да жоғары сапалы бидайдың үлесі аз болады деп күтілуде. Себебі неде? Әрине, сәлеметсіздер. Әрине, биылғы бидай өнім сапасының төмен болу деп ойлауымыз мүмкін. Бірақ та биылғы солтүстік облыстардағы жаз айларындағы жауын шашын өте көп болуынан ылғалдылығы өте көп болды. Сондықтан бидай сапасына сәл де болса қорқыныш төнді. Оның ішіндегі алқаптардағы жауын шашын кезіндегі ылғалдылықтың көп болуында мына бидай өсімдіктердің аурулары, оның ішінде ржавчина, септориоз аурулары және де өсу кезеңіндегі бидай трипсі жәндігінің байқалғандығы, сол осы себептерден бидай сапасын сәл де болса төмен көрсетті. Оның ішіндегі натурасы 18-20%-ға дейін және де мына сорныс 5%-ға дейін көрсетіп тұр. Әрине, бұл қазір кезде таңдағы біздің бірінші міндетіміз астық өнімін астық қоймаларына дұрыс қабылдап, оның ылғалдылығын кептіру, құрғату арқылы сақтауымыз керек. Осы астықты сақтау барысында не істеуге қалай ойлайсыз? Дұрыс. Біріншіден оның сапасына қарауымыз керек. Дұрыс, жаңада айтып өттім ғой, дұрыс құрғатып, кептіріп, астық қоймаларына қабылдап, соны ары қарай қадағалап отыруымыз керек. Жаңаған айтып өттіңіз, астықта дұрыс сақтау керек деп, осының алдында тағы да бір туындаған мәселелер бар екен. Осыны болдырмау үшін қандай шаралар қолдану керек? Оны болдырмау үшін енді біз табиғатқа ештеңе жасай алмаймыз, бірақ биылғы маусым шілде айларындағы жауынның көптігінен осы мәселелер туындап отыр. Бірақ та қазір біз астықты қабылдағаннан кейін астық қоймаларындағы дұрыс қадағалап, кептірілген қабылдаған астықты ары қарай өз дәрежесінде ұстауымыз керек. Рахмет. Тікелей байланыста болған халықаралық инспекциялық компания өкілі Нұршатай Әлжанов.